Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін мен, Роми KZ. Достар, біз бүгін Майнкрафт ойынын ойнайтын боламыз. Және мен, достар, өзім соло ойнайтын боламын. Менің қасымда ешкім жоқ, достар. Біз выживание ойнайтын боламыз, достар. Шеллеріңізді келіңіздер, жағасып отырып алыңыздар, ал біз видеоны бастайық. Осындай керемет жерден шығыппыз. Так, маған ағаш табу керек. Выживание. Достар, енді осындай ағаштар жинап алдық. Енді біз, достар, ё-моё, ана ауыл үшін, мына ауылдың қасында мынандай керемет не бар екен? О, шелковое касание. Өте керемет, достар, құрау керек еще. Достар, мына жерде кузница тұр. Ё-моё, алу керек. Ішінде не бар екен, достар? Мына жерде тағы тұр, достар. Так, мынаған кіріп көрейін, ішінде не бар екен. О, бізге керек заттардың бәрі бар, достар. Ё-моё. О, diamonds, алмаз, достар. Және өзіме шлем, ботинка. Хоп, хоп. Және де менде керемет те заттар бар екен. Бір diamondsқа мен копье істей алатын боламын, походу, достар. Өздеріңіз білетін шығарсыздар, достар. Ойынға жаңадан копье деген қару шықты. Оны бүйтсең, өте мықты. Бұл, достар, скоростьтың қаруы болып саналады, достар. Біз мына жерден, ой, ё-моё. Қай жердік? Алтын. О, мына жерде көмір бар. Көмір. Хопа. Хопа, достар. Осылай бірінші үйге көмір жинап алу керек, достар, өздеріңіз білетіндей. Көмір жинап алу керек. О, железо тауып алдым, достар. Бақытыма қарай үші төртеу. Өте керемет, достар. Мен қазір жағдайым өте керемет болып тұр. Так. Иба. Ну қалай, достар? А, мынада шелковое касание бар. А, енді түсіндім. Ішіне алынбай қалды деп қоямын, достар. Бір бір қойып шығып кетейік. Енді мына жердегі семеналарды алып алайын. Бізге нандар өте қажет болады, достар, өздеріңіз білетіндей. О, мына жақта голем жоқ, достар. Копьемен өлтірейін онда мен. Достар, мен не үшін төрт блок шыққанымды сіздерге көрсетейін. Өйткені копье төрт блок арасынан ата береді. Даже мен тағы біреу шықсам да болады. О, өте керемет болды мынау. О, өте керемет, достар. Біз енді мына железолардың бәрін қайнатып алатын боламыз. Оны жақтағы да семелерді алып жіберейін. Керек болып қалады. Болды, семенаға байыдым, достар. Енді тағы үйлерді көріп шығуым керек, нелер бар екенін. Мүмкін, маған керек заттар бар шығар деп ойлаймын, достар. О, алма, нан. Нанды алайын. Бір төсек кетейін. Күшті ауыл екен негізі, достар. Маған өте қатты ұнаған болатын. Әсіресе мына екі кузница қатты ұнаған болатын, достар. Мен мына жерге, достар, мұнда үй соғатын боламын. Қандай үй соқсам болады? Немесе осы жерге кішігірім үй соғу керек болып отыр маған что-то. Жо, жо, жо. Мен бірінші, достар, осы жерге Заттарын қояйыншы. Осы үйге мен уақытша тұратын боламын, достар. Так, осы жаққа заттарымды қойып жіберейін, достар. Мынаны қояйын деп, мына мен алайын. Менде булыжник болып тұра берсін бұлар. Так, енді маған верстак керек, верстак қойып жібереміз. Все, отлично. Все так көрінсін бәрі. Так, печка жасаймыз да, балқытып жібереміз ғой, достар. И өзімізге железный киркадан бөлек, достар, аламыз да железный меч, железный железный, жоқ, щит жасап алатын боламыз, достар. Міне, щитіміз бар, достар. Енді бізге не керек? Қазір тағы да шахтаға барып келетін боламын, достар. О, мына жерде алтынды алды, ұмытып кеттім айтпақшы. Тағы да алтын бар ма еді да? Басқа алтын жоқ ол. Так, копьеның күшін сынап көретін кез келді. Скорт там, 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 короче. 22 пирог береді екен, әдемі. Пирог алдағы уақытта бізге керек болады. Шахта ма, достар? Жоқ, бұл шахта емес екен. Ай, достар, жолымыз алмады что-то. Мынау кәдімгі арал екен, достар. Аралдағы ауыл екен. Достар, бүгінге, короче, осындай мықты видео болған болатын. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, смело лайктарыңызды басып, комментарий жазып, осы видеоға тіркеліп кетіңіздер. Ендеше, достар, сау болыңдар, аман болыңдар.